14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз күрек жасаймыз. Қыс келді, қар күрейтін күрек керек. Енді күректі қалай жасаймыз? Бүгінгі бағдарламамызда көрсетеміз. Енді бізге керек құрал саймандар міне, осы жерде барынша біз үй жағдайында жасауға тырысамыз. Алайда біз уақытты үнемдеу үшін осы бір құрал саймандарды пайдаланып жасаймыз. Негізінде үйде кез келген адам жасай алатындай күрек, әрі сапалы, әрі бір әдемі түрін жасап көрсетпекпіз. Енді таныстырып өтейін. Ең бірінші бізге керек материал міне, дәл осы астындағы күректің қалағы. Оған әртүрлі материал болады. Мысалы, біз мына қатты аликабонд деп аталатын материалмен жасамақпыз. Ал енді оның орнына фанерді пайдаланатын болса, өте жақсы болады. Және дәл осындай қаңылтыр, қатты қаңылтыр болу керек. Күректің бас жағына тас бар, басқа бар. Біздің материалымыз тез желініп кетпеу үшін осындай тосқауыл қаңылтырды шегелейміз. Және болт керек. Одан кейін бізге ағашқа арналған мындай бұрандалар керек. Өткір жүзді. Және сиверло болса, бұл сиверло мына болттың өлшемінде тесіп алып, одан кейін барып осы бұрандамызды бекітеміз. Одан кейін бізге заклепка дейміз ғой. Өздеріңіз білесіздер, дәл осындай қалыңдықтағы алюминий немесе темірден екі жағын балғамен жаншу арқылы бекітетінедік. Енді осының заманауи түрі бар. Дәл осындай аппарат болса үйіңізде, осы аппаратпен мына заклепканы бекітесіз, бекітпенін тығындыны, яғни қалыңдығы дәл осындай ағаш болса өте жақсы болады. Енді осы құрал саймандарды пайдалана отырып, күрегімізді жасауды бастаймыз. Қандай күрек шығарын сәлден кейін білесіздер. Материалымызды кесіп алуымыз керек. Өлшемі бізге керек өлшем шамамен 65-те 50 болу керек. Ұзындығы бізге 50 болу керек. Оны өлшейміз қазір. Екінші жағын сызай 50. Бірінші осы 50 жағын кесіп алайық, немесе бірден өлшеп алайық. Бізге ұзыннан сызып алайық, одан кейін 65-ті өлшейміз. Елуді өлшеп алдық, енді кезекте 65-ті енін өлшейміз. 65. Енді мына жағынан 65 өлшедік. Енді өлшеп сызып алайық. Енді біз осыны кесіп алайық. Міндетті түрде көзге көзілдірікті киюіміз керек. Себебі бұдан ұшқындар ұшады. Көзімізді зақымда болмау үшін бұны киіп аламыз. Бісміллә. Бізге керек материал дайын. Енді осыны ағашқа жақсылап шегелеуіміз керек. Ал енді біз тақтайымызды жақсылап өлшеп кесіп алайық, доғалдап, одан кейін тағы да айтамыз. Тағы бір айта кететін дүние, бұны өлшеген кезде шамамен 65 сантиметр. Енді оны нақ 65 сантиметр кеспейміз. Шамамен мына қалыңдығы 7 сантиметр бізге керек. Осы 7 сантиметрді біз иеміз доғалдау бұлай қарай. Сол кезде 7 сантиметрге иген кезде ол шамамен 3 сантиметрдей ағашымыз қысқарады. Себебі ағаш иілген кезде мына біздің материалымыз тік тұрған кезде 65 болып тұрды. Ал оны біз бұлай иген кезде 3 сантиметр, 7 сантиметрлік тақтайға шегелейміз, сондықтан ол 3 сантиметрдей қысқарады. Соны ескеру керек. Енді біз соны ескеріп, қазір
65-тен 3 табатын болсақ 68 сантиметр. Осы 68 сантиметрді өлшеп кесеміз. Ағашымды кесіп алдым. Енді бұның ортасын тауып алайын. Енді біздің ағашымыз 68 сантиметр еді, оның ортасын өлшейміз. Ортасы 31. Енді осы ортасынан екі жағына қарай қиғаштап кесуім керек. Ортасы 10 сантиметр дедік, мына жағынан белгілейміз. Ортасы онда тұр, мына жағы 20-ны белгілейміз. Одан ары қарай қалған бөлігін өлшейміз, 21 сантиметр. 21-ді 3-ке бөле саламыз, яғни 7 сантиметрден келеді. 7 сантиметр, мына жағы 14. Мына 10 сантиметр қалды, осы жерге дейін тегіс болып келеді асты. Еді одан ары қарай жоғары 6 сантиметр. Одан кейінгі 7 сантиметрден 4-ті өлшейміз. Енді мына жағы 0-ге бірақ барады. Екі жағын өлшеп алдым міне. Қараңыздар. Осылай болып шықты. Енді мынаның ортаңғы бөлігін дөңгелек қып тесем. Сызып алдық. Енді осыларды лобзик деген аппаратымызбен ақырын кесіп шығамыз. Емек ағаш болып шықты. Енді кезекте мына ортасындағы сызбаған бөлігін дөңгелек тесуіміз керек. Ол үшін мына сиверлоның көмегі қажет. Осы сиверломен төрт жерінен тесіп аламыз да, одан кейін лобзикпен айналдырып дөңгелектеп кесе саламыз. Бісміллә. Міне біз ағашымызды бұлай қиғаштап кестік, ортасыны тестік, енді осыған сабымыз кірді. Сәл міне, байқасаңыздар, қиғаш бұлай қойсаңыздар бекітілмей қалады. Сондықтан міне, қиғаштайтын болсаңыз, және мына жағын сәл қиғаштап кесеміз. Сәл осындай қиғаш қылып кестік, осылай шегелеп алуым керек. Мен мына екі жалғанған жерін қосымша мынандай қаңылтырмен бекіттік, ажырап кетпеу үшін. Енді екінші жағын бекітуіміз керек. Енді бұның біз ортасындағы тұтқасын бекітуіміз керек. Ол үшін маған шұрпайвердің көмегі керек. Үш жағына өткіздім. Енді үлкенде шайбасын салам. Одан кейін бұрандасын. Кейін бұрандасын бұрайын. Міне, бекітіп болдық. Енді үстінен қосымша бір шегені зулдат өткізе саламыз. Жартылай дайын болды. Енді мына қаңылтырды, мынаның бас жағына осылай бекітуіміз керек. Балғаның көмегі. Қараңыздар, мына бекітпемізді мына жақтан кіргіземіз. Мына заклюкамды кіргізіп болғаннан кейін мынаны қараңыздар. Міне, мынаны бұлай кіргіземін де түбіне дейін. Енді бұны мен қысам. Қараңыздар, мына жағын. Міне, қараңыздар. Міне, құрметті көрермендер, үш жерінен ұстаттық. Мына жерден, мына жерден, тағы екі жерден ұстатуға болады. Не қараңыздар. Дәл осындай күректі бүгін біз жасадық.
Бүгінге осы, құрметті көрермендер, келесі бағдарламамызда жүздескенше, аман, сау болыңыздар.